Я құрметті көрермендер, неке біздің студиямызға келіп жеткен меймандарымыз да бар. Бүгін бізде қонақта психолог мамандар Әсем Жаманшалова және де Әйгерім Мінтаева бүгін біздің студиямызда. Қонақта студиямызға қош келдіңіздер. Таңғы көңілдеріңіз қалай? Жақсы. Бүгінгі біздің бағдарламаның тақырыбы және эфир сыртында да көріп отырған боласыздар, жалпы депрессия тақырыбында әңгіме өрбітудеміз. Енді осы жөнінде бір психолог маман ретінде депрессия дегеніміз не деген бір сұрақтан бастасақ, айтып кетсеңіздер. Депрессия дегеніміз жалпы енді әдеби тілмен айтқанда, латын тілінен аударсақ, торығу, күйзеліс дегенді білдіреді. Бұл ауру адамды психологиялық ауру адамның жан ауруы. Енді депрессияға шалдыққан адам оны өзі білмеуі де мүмкін. Өз-өзіне кіріп кетуі мүмкін. Көбінесе бізде қазақша менталитет қой, бір-біріне көп айта алмайды ішкі сырын, себебі ертең өсектеуі мүмкін деген сияқты. Сондықтан адам өз-өзіне ішіне кіріп кетуі мүмкін. Әсіресе міне қазір қыс мезгілінде қысқы блюз деп айтады. Е, мысалы, депрессияға кіреді адам маусымдық депрессияға шалынуы мүмкін. Е, ол мысалы міне күздің соңғы қараша айынан басталуы мүмкін. Оны күзгі блюз дейміз. Ол неден басталады? Ол ең бастысы жаңағы маусымдық жаңағы айтып отырған қысқы депрессиямыз. Бұл маусымдық, яғни күн сәулесінің тапшылығынан, яғни адамның ағзасында жаңағы көптеген гормондардың төмендеуі немесе жоғарылауы, серотонин, мелатонин ұйқы бездеріне жауап беретін. Солар төмендейді, себебі Д дәрумен жетіспейді. Ол яғни күн жарығының тапшылығынан. Күн қысқарады бізде. Сондықтан адамда ұйқы басу мүмкін, жаңағы айналасында қоршаған ортаға деген қызығушылығының төмендеуі, жұмысқа деген барғысы келмей, көрпенің астына кіріп, жаңағы орыс тілінде де айтады ғой, зона комфорта деп. Содан шыққысы келмей адам, сондай өз-өзіне бекініп қалуы мүмкін. Сондықтан да оны жеңу жолдары бар, онымен күресу керек міндетті түрде. Депрессия деп мысалы 2-3 күнде сөйтіп ауыр көңілсіздік, көңіл күй төмен болғанда оны сразу депрессия деп қоя салмаймыз. Себебі адам қалай айтсақ болады, мүмкін жай ғана көңіл күйі түсіп жүрді. Мүмкін оның отбасылық жағдайлар, басқа жағдайлар болуы мүмкін. Оның басқа да белгілері бар, және белгілерін Әсем сіз айтып кетсеңіз. Жер бетінде халықта 40% күйзелістік, мезгілдік күйзеліс болады екен. Психотерапевтсіз және ешқандай дәрі дәрмексіз емдеуге болады. Мысалы, оларға сыртқы серуен, көңіл күй, әртүрлі түсті киім кию керек. Көбінесе айтады ғой, қыстыгүні аязды күндерде күн ауа райы бұзылып тұр, ауа райы жаман деп айтуы мүмкін. Он қыс уақытында көбінесе таза ауа болады екен. Сол кезде көп серуендеу керек екен. Көп достарымен көңіл көтеру керек екен. Шаңғы тебу керек. Түрлі өзің жан жақты аулау керексің, е? Жан жақты аулау керексің, я дұрыс айтасың. Хоббимен айналысуға болады. Хоббимен айналысуға болады, коньки тебуге болады, хоккей ойнауға болады, шаңғы тебуге болады. Көп әртүрлі істермен айналысуға болады. Жалпы осы депрессияның жас ерекшелігі бар ма? Мысалы үшін бір балалар көбірек ұшырай ма? Ер адамдар көбірек ұшырай ма? Жоқ, бар, бар. Депрессияның жас ерекшелігі міне 30 жастан 50 жасқа дейін, кей кезде тіпті 65 жасқа дейінгі адамдар шалдығады көбінесе, яғни ересек адамдар. Балаларда қыс қызығы көп қой, оларда сырғанақ тебеді, серуендейді, ойнайды. Балалардан қарағанда осы ересек адамдар көп шалдығады екен. Енді жалпы ересек адамдардың ішінде әйел адамдар көбірек ұшырай ма, жоқ ер адамдар ма? Әйел адамдар. Себебі әйел адамдар ер адамдарға қарағанда эмоциялар басым келеді. Әр іске, әр бір жағдайға эмоциясын басым көрсетеді әйел адамдар, өздеріңіз білесіздер. Сондықтан да бұл депрессияға көбінесе әйел адамдар ұшырайды. Енді жалпы айтып жатады ғой, депрессияға көбінесе қолы бос адамдар, бір тірлігі жоқ адамдар ұшырап жатады деп, сол қаншалықты рас? Енді оны бір 70-80%-ға рас деуге болады. Өйткені адам бос болған кезде, бос уақытында
көбінесе көп ойларға кіреді. Әр түрлі ойлар ойлайды. Көбінесе, мысалы, негативті ойлар ойлайды. Себебі ол біріншіден жұмыс істемеген адам немес дейді. Ананы ойлайды, мынаны ойлайды. Өздеріңіз бұлай қарасаңыздар, жасына әскерге барған балаларды, егерде бақыласаңыздар, оларды бос отырғызбайды, әшейін бір шкаф жиналып тұрса да қайтадан жинатқызады. Өйткені соның барлығының ар жағында, астарында осы жаңадан келген, әскерге келген адамдарды депрессияға ұшыратпау. Яғни адамды немес деп сау керек. Жұмыс басты қылып, жұмыс басты қылып, әртүрлі тапсырмалар беріп тастайды. Демек адам бір белгілі бір іспен айналысқан кезде депрессияға түсу ықтималдығы төмендейді, иә? Иә, төмендейді. Мысалы, демалыс кездерінде де қазір әйел адамдар өздерін үй тазалау, мысалы, кір жуу, сондай жұмыстармен білінбей кетеді ғой енді. Сөйтіп өз-өзін жұмысқа кішкене баулап, оянып, жағымды ойлар ойлап кішкене. Сөйтіп өз-өзін жетелу керек деп ойлаймын. Енді жалпы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бір мәліметі бойынша жылына 300 миллионнан астам адам әлем бойынша дәл осы күйзеліске ұшырап жатады екен. Сонда негізі қандай факторлар әсер етеді, не себептен де, қандай себеппен көбірек адам осы күйзеліске түсіп жатады? Материалдық жағдай ықпал етеді ме, жоқ әлде басқа бір? Барлығы да ықпал етеді. Материалдық жағдай, моралдық жағдай. Көбінесе қазір бізде статистика бойынша ажырасулар көп, білесіздер. Отбасылық жағдайлар қазір әсер етеді. Әсіресе адам өзін көбінесе негативті ой ойлаған кезде. Мысалы, екі отбасында қаржы мәселесі болмай жатыр. Қазіргі заман тілімен айтқанда кредит төлеу керек болады. Бала шағаға киім қазір қымбаттаушылық көп, білесіздер. Соның салдарынан үйде ұрсыс туындайды, отбасыларында. Барлығымен бәсекеге қабілетті отбасы болғылары келеді. Үйіне, мысалы, ремонт жасағысы келеді, жөндеу жұмыстарын. Соның барлығы қаржыға кеп тіреледі. Одан кейін заман талабына сай, қазір депрессияға сол үшін көп ұшырайды. Себебі негативті ойлар шығады одан кейін, ұрсыстан кейін. Жетіспеушілік, соның бары соның салдарына келеді. Кейбіреу қазір, мысалы, немене алкоголь ішеді, шылым шегеді. Соданда адамның ойлау қабілетіне өте қатты әсер етеді. Соданда адамда негативті ойлар туады жаңағы сияқты. Содан кейін күйзеліске түседі адам. Күйзеліске түседі, басында ары жүреді, бері жүреді. Үйдегі жаңағы отбасында ұрсыз жағдайлары болғаннан кейін ол барып, мысалы, алкоголь ішу мүмкін, шылым шегу мүмкін. Одан кейін онымен мәселе шешілмейді. Ол одан арман түйінделе түседі, қиындай түседі. Сонымен ары қарай ол адам депрессияға кетеді, күйзеліске кетеді. Әсіресе енді өйтіп алкоголь ішіп шылым шеккен адамды кім қолдайды? Ешкім қолдамайды, түсінушілік танытпайды. Мысалы, әйел адам жолдасы солай келгеннен кейін әрине разы болмайды. Содан кейін барып ол өзінің отбасынан қолдау алмағаннан кейін ол барады да күйзеліске ұшырайды. Сондықтан түсінбеушілік пайда болады. Сондықтан да қазіргі заманның жетіспеушілігі, яғни қаржы мәселелеріне, соның салдарынан көбінесе депрессия болады деп ойлаймын. Яғни жан жақты факторлар әсер етіп, адамдар жан әдеттерге қарай итермелеп, соның салдарынан күйзеліс туындайды. Ал сіздер айтып кеттіңіздер, жалпы осы күйзеліспен міндетті түрде күресу қажет деп, ал күреспеген жағдайда не болады? Қандай мәселелер туындауы мүмкін? Күреспесе ол созылмалы тұр дейді депрессияның. Созылмалы түрі ол ештеңеге ол адамның қызығушылығы болмайды. Жаңағы біреулер ремонт жасап жатыр, біреулер анандай киім алып жатыр, біреулер мысалы мейрамханаға барып жатыр, баламның туған күнін өткізем деген. Қазір енді заман талабы ғой сондай. Соған адам қызығушылығы жоқ мүлде. Ол не керек, ол немене керек, қызықтырмайды деп. Ол, яғни сол созылмалы түрі депрессияның. Созылмалы түрі, ал егер де ол бір ауру ма сонда? Жоқ, егер де сол жаңағы ауру, сіз айттыңыз ол жаңа емдемесе қайтеді деп. Оны емдемесе, ол сол депрессияның жеңіл түрі, мысалы орташа түрі және ауыр түрі болды, ауыр түріне шалдығады. Одан кейін сол қозып, суицидке әкеледі, өзіне қол жұмсау, тағы да шизофренияға ұшыруы мүмкін жаңағы солай жүріп-жүріп.
негізгі ауыр тұр сол, яғни ол кезде енді жай психолог көмектесет, бұл жерде психотерапевт керек, және керекті нелер дәрілер жасып береді. Психотропный, мысалы, әртүрлі ауыр-ауыр дәрілерді болады, егер ауыр тұр болса. Сондықтан да ол адамды басынан бастап созылмалы түріне, ауыр түріне итермелемей, ертерек емдеген дұрыс. Сіздерге дәл осы күйзеліспен жалпы адамдар келеді ме осы проблемамен? Әрине келеді. Күйзеліспен сұрақтар өте талап, бізге көп сұрақтармен келіп жатады. Және айтып кетті ғой әйгерім ханым, отбасылық жағдаймен келуі мүмкін, керуі қаражат түрінде жетіспеуінде келуі мүмкін. Әр түрлі жағдайлармен келеді. Депрессияның және талдап өтті ғой қандай түрлері бар. Сонда қандай кеңес бересіздер келген жандарға? Кеңес береміз. Жан жақты мысалы үшін өздері мәселелерін айтуы мүмкін. Жаңа айтып кеттіңіздер ғой, бір моральдық тұрғыдан, материалдық тұрғыдан. Сондай жағдайда әр адамның бір проблемасына сіздер үңілу керексіздер ғой. Сонда қандай кеңес бересіздер сол жөнінде айтып кетсеңіздер? Қандай кеңес береміз? Кез келген мәселенің шешімі болады деген сөзден бастаймын мысалы. Себебі ол адам тығырыққа тіреліп тұрады, тұйықтанып. Бізде көбінесе жаңағы мен айтып тұрмын ғой, менталитет бойынша қазақтың ер адамдар көп келмейді бізде. Келсе жаңағы эмоциялық тұрғыда жаңағы әйел адамдар келіп ашылып әңгімелерін айтып жатады, көбінесе сол отбасы жағдайлары. Қазір жалғызбасты әйелдер көп, білесіздер, жалғызбасты аналар көп. Олардың өздеріне бір қолдау керек. Қолдау көрсететін ер адамымды тапсам ғой деген сияқты жеке басының мәселелеріне байланысты келеді әйел адамдар. Енді осы тығырықтан әр нәрсені шығудың жолын айтамыз. Әр нәрсенің шешімі бар. Сараптаймыз, саралаймыз, ол кісінің ойын тыңдаймыз. Мен көбінесе өзім жаңағы ертегі терапиясын пайдаланам. Әртүрлі өзіміздің терапияларымыз бар, одан да басқа. Мысалы, сіз егер бір ертегін алсақ, сіз оның қандай кейіпкер ретінде өзіңізді көресіз. Кейбір адам өзін сырттай көре алмайды. Менікі дұрыс, менікі немене деп жанжалдасып, кішкене анандай жүйкесі жұқарып жүргеннен кейін ол басқа адамдармен әрине конфликтіге түседі, жанжалдасып. Сондықтан өзінікін дұрыс санайды. Сондықтан өзін сырттай көре алсын деп жаңағы ертегі терапиясын пайдаланып, сіз қандай кейіпкерсіз мысалы. Ол өзін содан кейін шетінен көре алады мысалы. Бағалайды. Бағалайды. Жүйке жүйесін тыныштандырып, өзі дұрыс шешім қабылдау үшін релаксация жасаймыз мысалы. Ойланады адам. Енді біз жай ғана бағыт береміз, шешімді өзі қабылдайды әр адам, өйткені әр адам өз өмірі. Сондықтан да дұрыс бағыт бағдар беріп, сол тығырыққа тірелген жағдайдан алып шығуға тырысамыз. Енді осындай кезде, бір қысылтаяң кезде деп күйзеліске түсіп жүрген адамдарға маман кеңесіне жүгіну қаншалықты маңызды? Өте маңызды. Адам өзі шыға алады ма осы тығырықтан? Шыға алады. Қазір бізде ең жақсы интернет дамыған кез ғой, желілер дамыған кез. Адам мысалы менде бір ауыр болып тұр, мынандай белгілер бар. Соны Google-дан қарайыншы, немесе YouTube-дан қарайыншы желісінен. Ол ненің белгілері болу мүмкін деген сияқты. Әр адам өзін ізденіс алып шығады. Жаңағы интернеттен қарасын, жаңағы депрессияның белгілері қандай болады. Менде созылмалы депрессия ма, неге менің қазір қызығушылығым төменде кетті деген ізденіс арқылы табу мүмкін. Ал егер де өзінен сол белгілерді байқаса, міндетті түрде психологқа келсе болады. Енді жалпы күйзеліс кезінде адамның өзін өзі бағалауы төмендейді деп жатады. Сол қаншалықты рас? Адамның жаңағы өз өзі бағалауы төмендеуі самооценка дейміз ғой. Иә, қызығушылығы төмендейді дедік қой. Қызығушылығы төмендеген адамға ештеңе керек жоқ болып тұрады, ештеңе қажет жоқ, яғни ол ештеңе істемейді, тіршілігін жасамайды. Содан кейін ол енді басқа адамдарды көреді, соларға қарағанда ол енді олармен бәсекелесе алмайтынын біліп тұрады.
мен енді жұмыс істеген жоқпын. Ал басқа адамдардың сөздері әсер етуі мүмкін бе? Әсер етеді, өте қатты әсер етеді. Яғни оларға міндетті түрде ол енді депрессия жан ауруы ғой енді. Жан ауруы мысалы медициналық басқа бір ағзаңыздың дене мүшесінің ауырғаннан қарағанда өте ауыр. Оны сондықтан да жаңағы өзіне деген бағасының төмендеуі, жаңағы басқаға қарағанда мен сөйтем деп, жаңағы тағы да негативті ой, жаман ой ойлап тұрады. Анау сондай, мен сондаймын. Кез келген адамның сөзін жаман ойлап тұрады. Адамның бетіне тік қарай алмай қалады. Енді оның өзінің бағалауы төмендеген кезде адамның көзіне тіке қарай алмай қалады. Басы салбыраңқы болып, өйткені көңіл күйі үнемі жоқ, үнемі басындағы ойлары жаңағы жағымсыз ойлар, негативті ойлар. Сондықтан да өзін мен анандаймын, менің қолымнан ондай нәрсе келмейді деген сияқты жағымсыз ойдан болғандықтан жаңағы өзіне деген бағалауы да төмендейді. Енді мына маусымдық күйзеліс деп айтып жатырмыз ғой, қысқы депрессия деп жатамыз, күзгі депрессия деп жатамыз, олардың арасында бір өзіндік ерекшеліктері бар ма, жоқ әлде барлығы сол бір депрессия ма? Бір бірінің ерекшеліктері жоқ. Сол барлығы бір депрессия. Сол ұйқы басу күз кезінде де болатын күйзеліс, көңіл күй болмауы да и қызығушылығы төмендеуі мүмкін да. Күйзеліске мүлдем түспейді деген адамдар бар ма жалпы? Ондай адамдар жоқ деп ойлаймын, өйткені біздің жалпы өміріміз барлығы сыннан тұрады ғой. Бір жерде жоғарылап жатсақ, бір жерде кейде төмендеп жатамыз. Өмірде енді проблемасы жоқ адам болмайды деп ойлаймын. Сондықтан да 100% мүлде депрессияға түспейтін адам жоқ деп ойлаймын. Позитивті жүру депрессиямен күресуге қаншалықты көмектеседі? 100%-ға көмектеседі. Үнемі жақсы көңіл күймен музыка тыңдап, спортпен шұғылданып, кешке жақын немесе таңғы уақытта серуендеп, таза ауа жұтып, жаңағы жақсы тамақтанып, достарымен кездесіп жүру және жақсы ойда болу мен қолымнан келеді. Айнаға қарап таңертеңгі жаңағы барлық қазақ айтып жатыр ғой, аффирмация жасап, мысалы мен ақылдымын, мен сұлумын деп. Иә, жақсы сөз жарым ырыс деп қазақта да бар ғой. Енді мен қазір бүйтіп айтқым келеді, біздің әлі қазақтардың менталитеті психологқа келетіндей деңгейге жеткен жоқ деп ойлаймын. Өйткені дамыған европалық елдердің барлықтарында өздеріңіз кез келген америкалық фильмдерді қарасаңыздар, иә, айтып отырады, менің өзімнің қалыпты жағдай. Менің өзімнің жеке психологым бар. Яғни олар достар болса да, сырлас болса да, бір біріне өздерінің ана ішкі сырларын көп ақтара бермейді. Яғни ол ойлайды, менің проблемам біреуге не үшін керек. Қазір енді заман солай болып жатыр. Біреудің проблемасы біреуге керек емес деген заманға келе жатырмыз. Сол үшін олар сол проблемаларын, ішкі жан дүниелерін, мәселелерін өздерінің жеке психологтарына кәдімгідей барады. Оларда қалыпты жағдай, ай сайын, яғни өзі психологыма ақша төлеуім керек деп әгі бөліп қаржыларын барлығын сөйтіп жатады. Жақсы, енді сіздерге үлкен рахмет бүгін біздің студиямызға келгендеріңізге. Енді сұхбатымызды қорытындыласақ, жалпы осы күйзеліс тақырыбында қорытындылап, бір біздің көрермендерімізге соңғы кеңесіңізді бере кетсеңіз. Құрметті көрермендер, депрессияға шалдықпаңыздар, жаңағы маусымдық депрессия болсын, отбасылық жағдай болсын, қысқы, күзгі депрессия болсын, күн сәулесінің тапшылығынан болса да, қандай жағдай болса да, не нәрсенің, мәселенің шешімі бар екенін ұмытпаңыздар. Қажет кезде міндетті түрде біз сияқты психологтар мамандарының кеңестеріне құлақ салып келулеріңізге болады. Иә, құрметті телекөрермендер, бүгін бізде қонақта болған біздің қаламыздың білікті психологтары Әйгерім Әнтаева және де Әсем Жаманшалова. Ал қазір кезекті бейнебаян тамашаласақ.